бұл 181 оқу тобының жетекшісі Елесбек Алтынай Нұрғалиқызы. Еліміздегі төтенше жағдайларға байланысты қашықтықтан оқыту бағдарламасы бойынша ұлы даланың ұлы тұлғасы Әбу Насыр әл-Фарабидің 1150 жылдығына орай топ студенттерімен тәрбие сағатын өткізуде. Сабақтың мақсаты: Әбу Насыр әл-Фарабидің өмірбаяны, шыққан ортасы, білімі және қай елдерде білімін арттырып, қанша тілді меңгеріп шыққанын, білім іздеу жолындағы жетістіктері жайлы әңгімелеп, студенттерді еңбекқорлыққа баулу, жүйелі жұмыс істеуін қалыптастыра отырып, ой өрісін кеңейту және есте сақтау қабілетін дағдыландыру. Әбу Насыр әл-Фараби әдебиет зерттеушісі, ақын, философ, Аристотельден кейінгі екінші ұстаз, математик, энциклопедист, ғалым. Әбу Насыр әл-Фараби 850 жылы бүгінде Отырар аталатын Арыс өзенінің сырға барып құятын сағасындағы Фараб қаласында дүниеге келген. Әл-Фарабидің толық аты-жөні Әбу Насыр Мұхаммед ибн Узлақ ибн Тархан әл-Фараби. Әл-Фараби түрік тайпасының дәулетті ортасынан шыққаны бізге мәлім. Бұған дәлел оның толық аты-жөнінде Тархан деген атауының болуы. Туған жері Қазақтың ежелгі қаласы Отырарды арабтар Барба Фараб деп атап кеткен. Осыдан барып ол Әбу Насыр әл-Фараби, яғни Фарабтан шыққан Әбу Насыр атанған. Сол тұста өмір сүргендердің қалдырған жазбаларына қарағанда, Отырар қаласы 9-шы ғасырда тарихи қатынастар мен сауда жолдарының тарабындағы аса ірі мәдениет орталығы болған. Платон және Аристотель философиясында идеяларға арналған кітабы оның философия саласындағы аса көрнекті ғалым екен, әрі философия пәнін терең меңгергенін дәлелдейді. Фараби Аристотельдің әлеуметтік қоғамдық идеяларын дамыта отырып, өз тарапынан да кемеңгерлігін үйретті. Ізгі қала тұрғындарының ара қатынасы, бақытқа жету, ғалымдардың шығуы, мәдениет қайраткерлерінің нақыл сөздері сияқты сындарлы философиялық еңбектер жазған. Ол өз еңбектерінде мәдениет, қоғам, мемлекет сияқты ұғымдарға заманнан озық пайымдаулар мен пікірлер айтады. Адамзат баласының игілігі үшін медицина саласының маңызы зор екенін білеміз. Бұған дейін әлемде көп деген ғалымдар осы медицина саласының еңбек сіңірген деп білеміз. Сол ғұламалардың ішінде әлемнің екінші ұстазы атанған Әбу Насыр әл-Фараби жайында айтпақпыз. Осы орайда әл-Фараби жайында жазылған еңбектерін әрбір ұстаз, әрбір мұғалім, әрбір дәрігер өзінің өмірлік серігі етіп ұстанса, бұдан асқан бақыт жоқ деп ойлаймын. Шығыс ойшылының медицина саласының емдеу шеберлігі деп атасақ та артық етпес. Және де ол өзіне келген науқастай емдеп қана қоймай, ол ауруымен жоюмен де күрескен. Және оның еңбектерін айта кетсек, Қайырымды қала атты еңбегінде жүрек және ми құрылысын сол кітаппен байланыстыра алған. Ол құлақ, көз, мұрын және тері қабаттарына жазылған 900-ден астам кітабы бар. Және бұл мен айтатынымыз медицина саласына деген қызығушылығы өте жоғары екендігін айқындайды. Өзінің замандастарының арасында ең ірі ғалым, философ және шығыс аристотелизмінің ең ірі өкілі. Өзінің білімділігі мен сауаттылығының арқасында екінші ұстаз атағына ие болды. Әл-Фарабидің шығармашылық мұрасы орасан зор, ал оның айналысқан ғылыми салалары философия мен логика, саясат пен этика, музыка және астрономия. Ғылыми еңбектерінің ең әйгілісі Қайырымды қала тұрғындарының көзқарастары жайлы трактат деп аталады. Ал оның атақты музыка туралы үлкен трактат деп аталатын шығармасы әлемнің көптеген тілдеріне аударылған. Әл-Фараби философия саласы бойынша грек ойшылы Аристотельдің категориялар, метафизика, поэтика, герменевтика, риторика және тағы басқа еңбектеріне түсініктемелер жазған. Сабақты қорытындылау барысында қазақ топырағының көзі ашық, көкірегі ояу ұлы ойшыл азаматы болған, шығыстың Аристотельден кейінгі екінші ұстазы атанған, білім мен ғылымды кейінгі ұрпағына мұра етіп қалдыра білген бәріміздің ұлы жерлесіміз
шығыс пен батысты терең біліммен бас идірген Әбу Насыр әл-Фарабидің 1150 жыл толуына орай мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың Әбу Насыр әл-Фарабидің мерейтойын өткізу жөніндегі ауқымды шараға дайындықты бастап нақты тапсырма берген. Осы орайда барша қазақстандықтарды Әбу Насыр әл-Фараби бабамыздың 1150 жылдығымен шын жүректен құттықтаймын.